Сен қай маман? Журналистика. Нешінші курс? Ой, Атың кім? Амина. А? Амина. Осы қыз шығар айтып тұрған. Мына қыз танисың ба жаңағы? Бірге жатақханада тұрасыңдар, иә? Мен А, өзім жатақханада қалай- тұрасың ба? Ол қызды қайдан танисың сен? Енді бұрын үйге жақынбыз ғой. А, просто түрінен танисың, иә? Иә. Мхм. Иә? Сен неге орамал тағып жүрсің? Грантта оқисың ба? Жоқ, платныйда. Платныйда. Жатақханада тұрмайсың? Жоқ. Осы жақтың қызысың ба сен? Иә. Қай жақтікісің? Алматынікі. Алматыныкі? Иә. Аха. Орамалды қай кезден бері киесің? Бір жылдан асты. Мхм. Неге? М? Не үшін киесің? Кигім келеді. Үйіңде бәрі намаз оқи ма? Жоқ. Жоқ, неге кигің келеді? Модно, красиво. Для чего ты одеваешь? По Қалай? религии. А? По религии. Я пока какой религии ты придерживаешься? Какой? Ислам. Дұрыс. Исламның ішінде қандай? Ну, қандай? Направление бірдеңесі бар ма? Бар. Қандай? Ханафи. Ол не ханафи? Мазхаб. Направление сайып тұрамын. Мхм. 5 намаз оқисың. Оқимын. Ал сабақта сабағыңмен бірге келген кезде не істейсің? Не ретінде оқисың ба? Қарыз ретінде үйіңе барған соң оқисың ба? Или осы жерде оқып жүрсің ба? Уақыт болған кезде осы жерде оқимын. Қай жерде? Неде? Түменде. Қай жақта? Түмен деген астында бар ғой. Ресторан. Ресторан. Сол жерде намаз оқимын, сол жерде. Қалай? Түмен называется. Қағанат. А, сол жаққа барып оқисың ба? Иә. Так. Университеттің ішінде де оқисың ба? Иә. Қай Кейбір кезде жерде? оқимын. Кейбір кезде аудиторияларда оқимын, кейбір кезде. Неге оқисың? Саған кім рұқсат берді? Апай Неге рұқсат сұрақ? берді. Жоқ, жоқ. Қандай апай саған рұқсат беріп отырған? Университет біздің религиозный университет емес, исламский университет емес. Сен онда Нұр Мүбаракқа түсуің керек еді. Түсіндің ба? Бұл жерде журналистика жоқ қой. Сен журналист боламын деп отырсың ба? Сені мынандай жақсы телеканалдарға алмайды. Алмаса ғой, мен, может, редактор болатын шығармын. Бол. Или мен істемесем де, может, мен журналистика оқығым келетін шығар. Оқы. Бірақ сен университетте намаз оқи алмайсың. Бізде ондай условия не емес, жоқ. Сен білесің. Туалеттің ішінде дәретханада бар ма? Жаңағыдай дәрет алатын жер бар ма? Көрдің ба, бар ма? Қалай сен просто так барып оқисың? Қол жуатын, бет жуатын жер бар ғой. Ал, аяғыңды неғып жумайсың, білегіңді неғып жумайсың, бетіңді бәрін дұрыстап намаз Аяғымды оқимын. сүртемін, Аха. сумен. Аха. Қай кезде сол жерде туалетте тұрып па? Туалеттің ішінде, Шешініп па? Иә, шешініп. Аяғымды Рұқсат етпейді де, олай етілмейді. Ол жердің бәрі лас емес па, кір емес па? Сен подвалға Қай оқып жерде жүрсің ба? Қай жерде Мен саған тағы да айтамын, намаз оқуға университеттің Қойшы, ішінде неге маған болмайды. дауыс Үйіңнің ішінде оқы, сен нагло сөйлесіп отырсың. Жоқ, мен нагло сөйлесіп Иә, сен нагло сөйлесіп отырсың. Оқи, немене деп отырсың ғой сен? Абай, мен шыға алмаймын. Шыға алмайсың сен. Сен жауап бер Апай, мен маған. былай сөйлеспеймін. Неғып сөйлеспейсің сен? Өйткені уважительно сөйлесу Аха. керек. Мен сізге не емес. А сен қалай ойлайсың? Сен нагло, сен уже біліп отырсың, не туралы сөйлесетініңді. Мен шығарсың. Сен шыға алмайсың сен. Шыға алмайсың. Онда сен университеттен шығасың. Ертең солай болады. Бері кел.